Қазақстан Fighter тележобасының өткен бағдарламаларында бастапқыда өтініш берген 250 спортшының ішінен екінші кезеңге өткен 100-ден астам үміткер өзара бақ сынаған болатын. Кастингтің ақырғы сәтінде спортшылардың кейбірінің салмағы сай келмеді. Енді бірі медициналық тексеруден өте алмады. Бұл жобаның чемпионы атануға лайықтымын деген 32 жүректі жігіт кейін өзара жекпе-жекке шыққан болатын. Әуесқой файтерлер кәсіби аралас жекпе-жек шебері болудың оңай еместігін терең түсінгендей. Шешуші тұста төрдегі төрешілер қырағылық танытып, тек шын мықтыларға финалдық айналымға жолдама ұстатты. Ассалаумағалейкум, ұлттық арнаның талғампаз телекөрермені. Біз бүгін бейбіт заманның батырларын сіздерге таныстырмақпыз. Армысыздар ағайын, бала күннен спортпен шұғылданып шыныққан бұл жігіттеріміздің әрқайсысы енді міне аралас жекпе-жек өнерінің шын шебері болуды армандайды. Бұл әуесқой спортшылардың біреуі ғана Қазақстан Fighter жобасының чемпионы атанып 5 миллион теңгені қан жағасына байлайтын болады. Ол әрине оңай емес. Өйткені жігіттердің жеңіске деген құлшынысы қаншалықты зор болса, аталған биікті бағындыру соншалықты қиынға соқпақ. Кәмшат, бұл жігіттер жеңімпаз деген атқа әбден лайықты. Өйткені әділ қазылар алқасының сыңынан сүрінбей өтіп, 100-ден жүйрік қалғаны 16-сы ғана. Бұл жігіттер әртүрлі спортпен шұғылданып шыныққан, жас болса да біраз биіктерді бағындырған жігерлі ұландар. Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген осы сайыпқырандар Қазақстан Fighter жобасының негізгі айналымына шығу мүмкіндігін білегінің күшімен, жекпе-жек өнеріндегі біліктілігімен және білімімен жаулап алды. 8 бұрышта олар бітіспес қарсылас, ал қарапайым уақытта жан аямас дос болуы тиіс. Қазақстан Fighter жобасының 16 үміткері Айба халықаралық бокс академиясына келіп жетті. Ел телевизиясы тарихында бұл форматта алғаш рет өтіп отырған спорттық тележобаның 16 бас кейіпкері осы. Оларды енді үлкен сындар, өзара тартысты айқастар күтіп тұр. Бұндай жоба бірінші рет болып жатқаннан кейін халық қарайды деп ойлаймын. Қандай мықты балалар шықты екен көрейік деп. Бұған қатысқаныма мен қуаныштым. Өйткені ең алғашқысы біз болып жатырмыз осы 16 бала. Бұл жоба арқылы мен үлкен жарыстарға кете аламын да ары қарай. Мына шетелде асып, Америка асып. Бірақ қанық мақсатпен осы жобаға келіп отырмын. Ол тек қана үйге жеңіспен оралуымды. 16 қатысушы дәл өзім сияқты мақсатпен келіп отыр. Осылай ұйымдастырып, үлкен қылып осы Қазақстанда бірінші рет өтіп жатыр, соған үлкен алғысымызды білдіреміз. Құрметті үміткерлер, Қазақстан Fighter жобасының тағы бір айтулы сәті туып отыр. Осы жоба барысында сіздерге жол сілтеп, жетекшілік көрсететін ағаларымыз алдарыңызда. Ерлан Қарин, Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы, Азиялық каратэ федерациясының атқару комитетінің мүшесі. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Қазақстан Fighter жобасы Қазақ телевизиясында бұрын-соңды болмаған бірегей жоба. Бұл әркімге аралас жекпе-жек өнерінде болашақта өзін жұлдыз болып көрсетуге бір мүмкіндік. Бұл жобаға өздеріңіз білесіздер, мыңнан аса еліміздің түкпір-түкпірінен үміткерлер өздерінің ұсыныстарын, анкеталарын жіберген болатын. Біз оларды мұқият іріктеп, сол мыңнан 300-ге жуық сіздердің қатарластарыңыз осы жобаға шақырылған болатын. Сол 300-ден міне бүгін осы жобаға сіздер іріктелдіңіздер. Бұл үлкен сіздер үшін жетістік, бірақ сіздер бұл жобада өздеріңіздің дайындықтарыңызды толық деңгейде көрсетулеріңіз керек. Біз сияқты спортшылар өте көп Қазақстанда. Шыққысы келеді, жекпе-жек көрсеткісі келеді. Сондықтан осындай жобалар көбірек болса екен деп ойлаймын. Алаш Прайд промоутерлік компаниясының негізін қалаушы, елімізде аралас жекпе-жектің дамуына үлес қосып және Қазақстан Fighter жобасының жетекші бапкері Данияр Қасқарауов мырза. Нағыз қызықтың бәрі енді басылатын сияқты. Жақсы дайындалдыңдар деп ойлаймын. Барлықтарыңа сәттілік тілеймін. Осы мүмкіндікті дұрыс пайдаланыңдар.
телекөрермендеріміздің де сайдың тасында сұрыпталған қатысушыларымыз жайлы толығырақ білгісі келіп отырғаны анық. Олай болса, Қазақстан Fighter жобасына қатысып, чемпион атанып, 5 миллион теңгені олжалы сақ дейтін білекті де жүректі жігіттермен таныс болыңыздар. Ортаға Жақанбаев Манат шақырылады. Мен Жақанбаев Манат Сетжанұлы, Алматы облысы, Алакөл ауданы, Қоқым ауылында дүниеге келдім. Габриэлем Иван. Менің атым Иван Добрынин. Мен 20 жастамын. Астана қаласында тұрамын. Амантай Ерболат. Мен Амантай Ерболат Асмұратұлы. Шығыс Қазақстаннан, Семей қаласынан. Азизов Абзал. Мен Азизов Абзал Қайратұлы. Оңтүстік Қазақстан облысы, бұрынғы қазіргі Түркістан облысы, Сарыағаш ауданында дүниеге келдім. Қанатбаев Жәнібек. Мен Қанатбаев Жәнібек Нұрланұлы. 1998 жылы қаңтардың 9-ында дүниеге келген. Теміртасов Аян. Базарбаев Аслан. Мен Базарбаев Аслан Қанатұлы. 1992 жылы Ақмола облысы Жақсы ауданы Қима ауылында өмірге келдім. Шертаев Еламан. Мен Шертаев Еламан Мұлтықбайұлы. Жасым 22-де Қызылорда облысында дүниеге келгем 96 жылы. Тамғабай Ұлан. Мен Тамғабай Ұлан Алматы қаласы Алатау ауданы Өжет ықшам ауданында дүниеге келгем. Алиаскар Елжан. Мен Алиаскар Елжан Ырысбекұлы. 27.42.1996 жылы Алматы облыс Еңбекші Қазақ ауданы Маловодный ауылында дүниеге келген. Мырзашев Габидулла. Менің аты жөнім Мырзашев Габидулла Мұхамбайұлы. 1998 жылы 22.42-де туып өстім. Талғат Ұлы Байдулла. Мен Байдулла Әлімәлік Әждар Талғатұлы. 1997 жылы қаңтар айының 5-ші жұлдызы күні дүниеге келген. Таскет Асылжан. Мен Таскет Асылжан Қалбекұлы, Түркістан облысы, Сарыағаш ауданы, Қызылжар елді мекенінде дүниеге келдім. Бағдат Медет. Мен Бағдат Медет Қайратұлы, Аягөз қаласының тумасымын, 1997 жылы дүниеге келгем. Аимов Тілек. Мен Аимов Тілек Серікбекұлы, Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз қаласында дүниеге келгем. Сәттілік бәріңізге, құтты болсын. Қазақстан Fighter тележобасының 16 қатысушысы өзінің білімі мен білегінің күшін барынша паш ете білді. Әйтпесе, олар іріктеуден сүрінбей өткен үздіктердің қатарында болмас еді. Манат Жақанбаев, Елжан Әлиасқар, Асылжан Таскет, Ербол Қожанов, Ғабидулла Мырзашев, Аслан Базарбаев, Улан Тамғабаев, Иван Добрынин, Еламан Шертаев, Медет Бағдат, Ерболат Амантаев, Әлмәлік Байдулла, Абзал Азиз, Аян Теміртасов, Жәнібек Қанатбаев, Тілек Аимов. Жігіттер, сіздердің дайындықтарыңызды тексеру үшін, бақылау үшін біз сіздерді екі топқа бөлетін боламыз. Q тобы және F тобы. Әр топтың басында жеке бапкер болады. Бірінші бапкерді таныстырайын. Ол Мұрат Истанов және екінші бапкер Нұрлан Аманқұлов. Нұрлан Аманқұлов, Алматы облысының ММА федерациясының президенті, джиу-джитсу және ұлттық жекпе-жек спортынан Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы. Мұрат Истанов, Түркістан облысының панкратион және греплинг федерациясының басшысы, кәсіпқой панкратионнан әлем чемпионы. Құрметті Қазақстан Fighter жобасына қатысушылар, екі бапкеріміз өздерінің топтарына қатысушыларды іріктеу үшін сіздерді қазір бос кілемнің ішіне
шақырып, сіздер өз күштеріңізді сынауларыңыз керек. Сол арқылы біздің бапкерлер өз топтарының құрамын анықтайтын болады. Сондықтан іске кірісейік. Спарингтерден өтіп, осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Қазіргі таңда 16 бала қалдық. Ол 16 бала баршасы мықты спортшы. Өзіме жеңіс, қалғандарына сәттілік дегендей ғой. Ал жігіттер, енді қазір өздеріңе екі жаттықтырушы Мұрат Естанов пен Нұрлан Аманқұлов ағаларың бар білгенін сендерге үйретуге қолдарынан келгенше екі командаға бөлініп, енді сайысты бастайық. Іске сәт. Жобаның қос бапкері Нұрлан Аманқұлов пен Мұрат Естанов 16 сарбазды теңдей бөліп алуы тиіс. Бұл оқу-жаттығу жиындарын жұптасып тиімді өткізуге, командалық тапсырмалар мен ойындарды ойдағыдай орындауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар келешек жекпе-жектер алдындағы жеребе тарту рәсімін әділ әрі оңтайлы етіп өткізу үшін 16 спортшы екі командаға бөлінеді. Бапкерлердің басты міндеті күш қайраты мен деңгейіне қарап жігіттерді таразыға тең салғанда етіп жіктеп өз қол астына алу. Әр жаттықтырушы Қазақстан Файтер жобасы барысында үміткерлерге ақыл кеңесін айтып, кем-кетігін түзеп, үйреніп келген төбелесу мәнерін одан әрі жетілдіре түсуіне жәрдемдеседі. Спортшылардың жекпе-жек алдындағы стратегиялық жоспар құруына атсалысып, сегіз бұрыштың жанында жігерін жанитын да осы мамандар. Жігіттер, жаңа сіздердің бос кілемнің үстіндегі күрес тәсілдеріңізді көріп бақыладық. Бапкерлер өз бағаларын берді. Қазір әрбір бапкер жеке-жеке өзінің тобындағы қатысушыларды шақыратын болады. Аралас жекпе-жек спортының жаттықтырушысы Мұрат Естанов кию тобына жетекші атанса, ММА саласының білікті маманы Нұрлан Аманқұлов F командасына бапкер атанады. Бұл жігіттердің бәрі жеңіске лайықты жігіттер. Чемпион болуға бәрі лайықты. Қайсына белбеу бұйырады, оны бір Алла біледі. Тек қана біздің спортшыларға сәттілік тілеймін. F тобына қызыл, кию тобына сұр түс бұйырған екен. Құрметті жігіттер, F тобына бірінші боп Қанатбай Жәнібек шақырылады. Осы жобаға бардым, шақырып алдым. Конечно, қуандым. Бәрі жеңіс тілеп, сәттілік тіледі. Басында ой, қорқынышты емес па, саған травма алып қаласың деген сияқты айттым ама. Папама енді еркектің аты еркек бар, төбелес деді болды. Q тобына Амантаев Ерболат шақырылады. Арман ғой енді мен. Бұған енді 10 жасымдан келе жатырмын, 5 жасымдан келе жатырмын. Может, әкем марқұм осыны көргісі келді. F тобына екінші боп Мырзашев Габидулла. Осы алда келе жатқан жекпе-жек тартысты болады деп ойлаймын. Өйткені мұнда бәрі дайындалып жүрген, санқадай сай тұрған балалар. Жақсы бой көрсетеміз деп ойлаймын. Екінші боп Q тобына Жаханбаев Манат шақырылады. Қазақстан Файтер жобасы бәрімізге үлкен жаңағы мүмкіншілік. Өзіме беретін енді көрсете алмай жүрген нәрселерім, соларды көрсетсем деймін, бойда бұйырса. Үшінші боп F тобына Бағдат Медет. Келген беттен бастап барлығын айтып, қалай жасау керек екен, не істеу керек екен, ойымыздан шығып жатыр барлығы. Ол кісілерге рахмет айтамын. Үшінші боп Q тобына Базарбаев Аслан шақырылады. Егер осы спортта қайтпай, егер алға жүре беретін болсам, әр адам өз мақсатына жетеді. Үлкен-үлкен чемпиондар, олар өзіміз сияқты қарапайым жігіттер болған кезінде. Төртінші боп F тобына Қожанов Ербол шақырылады. Әрбір байетістің мақсаты клеткаға кіргенде ол жертва болу емес. UFC тұжырымына салмасақ та әлемдегі бір
атақты тұжырымдардың пойысын иеленді. Төртінші боп Q тобына Аимов Тілек шақырылады. Бірінші жоба өте жақсы өтсе, мысалы, біз өте жақсы бой көрсетсек, зрелищный дейді ғой. Сондай бой көрсетсек, дальше бұл интерес көбірек болады деп ойлаймын. Бесінші боп F тобына Таскет Асылжан шақырылады. Бұдан да үлкен асуларды бағындыруға тұрсамыз. Алдыңа қойған бірінші мақсатқа жету керек дейді ғой. Бұйыртса еңбектен жетуге келді. Бесінші болып Q тобына Теммир Тасов Аян шақырылады. Енді сәттілік бәріне. Мықты спортшы жеңіске жетсін. Алтыншы болып Тамғабаев Ұлан шақырылады. Сен де бір кірпішті неге кетігін таптан барып қалын деп Абайдың сөзі бар ғой. Кішігірім болса да өзіміздің спорттық карьерамызды жақсартуға тырысып жүрген адамдарымыз ғой сияқты қатысушылар. Алтыншы болып Добрынин Иван шақырылады Q тобына. То, что я попал на это шоу, многое значит. Старались упорно. Думали, пройдем, нет. Ну и вот, прошли. F тобына жетінші боп Алиаскар Елжан шақырылады. Чемпион болдым негізгі мақсатым. Осы жеңіске жетіп, өзіміздің қазанымызды көктігін желбірету. Мен бұл жерде ең басы еңбек, тер, сосын мақсат, характер ол саналам. Жетінші боп Байдулла Абдымалик шақырылады. Бұл жерде мен ең бірінші достарымды, бауырларымды тауып жатырмын. Клеткінің ішінде бұлар менің қарсыластарым шығар, а бірақ былайынан өмірде бұлар менің как туған бауырымдай болып кетті. Сегізінші боп F тобына Шертаев Еламан шақырылады. Екі ай мықты дайындық жасадым мен таңертең кешке. Жатсам да тұрсам да осы жоба жеңем деп. Енді қалай болатынын көреміз. А бірақ жеңіске деген құштарлығым мықты. Сегізінші болып Азиз Абзал Q тобына шақырылады. Әр жігіттің арманы бар ғой, чемпион болу деген. Сен чемпион болсаң, сенде атақтың бәрі болады сенде. Ең алғашқы мақсатым чемпион болу осы жолда. Қазақстан файтер үміткерлері жоба бапкерлерінің қарамағына өтіп, екі командаға бөлінді. F тобы қызыл түспен айшықталып, бұл жігіттердің жетекшісі әрі жаттықтырушысы болып Нұрлан Аманқұлов бекітілді. F тобының құрамында Еламан Шертаев, Елжан Әлиасқар, Ғабидулла Мырзашев, Жәнібек Қанатпаев, Медет Бағдат, Ербол Қожанов, Асылжан Таскет пен Ұлан Тамғабаев секілді спортшылар бар. Q тобы сұр түске елік етіп, бұл командадағы 8 жігітке Мұрат Естанов бапкер атанды. Q тобында Абзал Азиз, Әлмәлік Байдулла, Тілек Айымов, Ерболат Амантаев, Аслан Базарбаев, Манат Жаханбаев, Аян Теміртасов пен Иван Добрынин секілді жауынгерлер бар. Ал жігіттер, біздің Қазақстан файтер жобасы өзінің негізгі кезеңіне аяқ басты. Біз сіздерді бұл топқа өзара жарыстыру үшін емес, ауыз бірліктеріңізді нығайту үшін бөліп отырмыз. Сіздер берілген тапсырмаларды бірлесіп отырып, орындауларыңыз керек, мұқият, тиянақты орындауларыңыз керек. Негізгі талап, негізгі жобаның шарты осы бекітілген екі бапкердің барлық тапсырмаларын мұқият, бұлжытпай орындауларыңыз тиіс. Мына жаттығу барысында барлық күш-жігерді саламыз, бірақ ол күш-жігер білесіздер, ол жеткілікті емес. Сондықтан ММА, бокс, күрес саласының мамандары келеді сіздерге. Кеңестерін береді. Біз барлық күш-жігерімізді салып, сіздерге көмектесуге тырысамыз. Сәттілік жігіттер. Сіздер үміткерлердің арасынан іріктеліп алдыңыздар. Және сіздер осы жобаның қазіргі үздіктері деп айтсамыз болады. Ендігі сіздердің бақсы мақсаттарыңыз осы Қазақстан файтер жобасының қойылған ережесіне қатаң бағынып, оқу-жаттығу жиындарына бейімделуіміз керек. Ең басты өздеріңіздің денсаулықтарыңызға жаңағы травма алып қалмау керек. Соған қадағалаңыздар. Өйткені сіздердің алдарыңызда жекпе-жек өнерлері бар, соған бейім болуымыз керек. Бәріңе сәттілік тілеймін. Бұл жоба тек қана сіздердің
күштеріңізді ғана, біліктіктеріңізді ғана сынайтын жоба емес. Бұл жобада біздер сізден ақыл мен күштеріңізді бірдей сынайтын боламыз. Жеке бас қасиеттеріңізді, мінездеріңізді, төзімділіктеріңізді, шыдамдылықтарыңызды, тағысын тағы басқа, бір-біріңізге қандай достық көмек көрсетесіздер, қалай шыдап осыны аяғынан жете аласыздар, осының барлығын бірдей сынайтын боламыз. Яғни нағыз жігіттік қасиеттердің бүкіл сыналатын сәті осы жобада. Ең басты осы жобаның тәртібін шектен шықпай, кез келген мықты спортшы болса да, егер жобаның тәртібін бұзған жағдайда жобадан шығып кету мүмкіндігі бар. Сонымен қатар енді теледидар арқылы барлық қазақ елі көреді, қаншама жас өрендер көреді, сендерден үлгі алу керек, сендерге қарап бой түзеу керек, сол себептен соларға үлгі боларлықтай жақсы жақтарынан барлық өнерлеріңді көрсетіп, қолдарынан келгенше осы мүмкіндікті пайдаланып қалыңдар. Барлықтарыңа сәттілік. Сіздерге қарап, біздің телеарналар арқылы қарап отырған біздің жастар, сіздердің құрдастарыңыз болсын, сіздердің соңдарыңыздан ілесіп келе жатқан інілеріңіз сіздерге қарап бой түзеу керек. Сіздер үлгі болуларыңыз керек. Сондықтан да сіздерге тек қана сәттілік тілеймін. Әрі оңды болсын. Жеңіс тілеймін. Ал жігіттер, ағалар тарапынан тиісті сөздер айтылды, мотивация берілді. Нағыз шоу енді басталады. Артур, біздің жігіттерді тағы да бір жақсы тарту күтіп тұр. Бұл біздің үміткерлеріміздің барлық қажеттіліктерін қанағаттандыратын жатын бөлмелері. Сондықтан да соны барып қазір бірге көрсек, тамашаласақ. Қазақстан Fighter үміткерлері жобаның ұйымдастырушылары тарапынан барлық қажетті заттармен қамтылған. Олардың еш алаңсыз оқу жаттығу жиынын өткізіп, жекпе-жектеріне даярлануына барынша жағдай жасалды. Жігіттер, қош келдіңдер, көңіл-күйлерің қалай? Қазақстан Fighter тележобасының техникалық серіктесі Бука Спорт бренді сіздерге арнайы тартуын дайындаған екен. Мынаның ішінде спорттық киімдер, жаттығуға арналған жабдықтар, осының барлығы сіздер үшін. Қабыл алыңдар, бөлмелеріңізге жайғасып, дайындала берсеңіздер болады. Мархабат. Қазақстан Fighter үміткерлері халықаралық Айва бокс академиясының ішіндегі бөлмелеріне жайғасып, үлестірілген спорттық киімдерді де бағалап көрді. О, арзан. Ал жігіттер, жайғасыңдар. Қалай өзің, не бар екен? Мен де өзіме осындай алып аламын ау деймін, ә? Әдемі екен бәрі. Бәрі де сарбаздарымызға ұнаған секілді. Мұның барлығы демалыс лагерін еске салғанымен, біздің файтерлер үшін қиын да қызықты кезеңдер әлі де алда. Қазақстан файтер жобасының белгісімен ішіндегі жасалмаған цехте 16 адамда болған цех осы формасы. Өзімізді әлі Қазақстан файтер белгісін иегері болмасақ та, әлемдік жұлдыздар ретінде уже әлемдік спортшы ретінде сондай чувство болады, өйткені мынандай условияда дайындалу не әрбір спортшының арманы. Киім бар, жататын жер бар, бапкерлер бар, тек қана дайындық, дайындық, дайындық.
ал жігіттер, жататын бөлмелеріңізбен барып көріп танысып шықтыңыздар. Қалай, ұнады ма? Ең бастысы тәртіпті сақтау керек, оған да назар аудару керек. Себебі бірнеше күн бойы осы жерде боласыздар, бірге боласыздар, бірге дайындаласыздар. Жаттығу жарақтарында ие болыңыздар, оған да қарауларыңыз керек. Сондықтан сәттілік, жақсылап тұрып дайындалыңыздар. Алда үлкен сындар күтіп тұр. Ал жігіттер, жақсы қуанышты жаңалық. Өзінің ақыл ойын кеңесін бөлісуге арнайы әлемдік аренада қазақтың көк жолауын желбіретіп жүрген қазақтың мақтанышы Қанат Ислам бауырымыз келді. Ассалаумағалейкум жігіттер, өте қуаныштамын. Сіздер білесіздер, бұл үлкен жоба біздің алаш көсемдеріміз айтқандай ұлтқа қызмет ету мінезбен дейді. Мықтылықпен, білімділікпен, болмаса басқа нәрсемен емес, ол мінезбен деп айтқан. Сол үшін қазақ ұлтының мықтылығын, білімділігін, қайсарлығын, барлығын дәлелдеңіз деп айтқым келеді. Мықтылар жеңіске жетсін, сәттілік жігіттер. Жігіттер, сіздер тек қана өздеріңіздің спорттық дайындықтарыңызды, шеберліктеріңізді шыңдау ғана емес, сонымен қатар спорттағы ағаларымен кездесіп, ақыл кеңестерге алуға мүмкіндік. Қанат Ислам да сіздер үшін арнайы келіп отыр. Сіздермен осы бірнеше сағат бойы дайындық өткізіп, өзінің жинаған, жиған тәжірибесімен сіздердің алдарыңызда бөлісу үшін. Осында сәтті пайдаланып, Қанат Ислам сияқты бауырларыңызбен, ағаларыңызбен сырласып, әңгімелесудің де сәтін өткізіп алмаңыздар. Тағы да сәлем жігіттер. Бүгін сіздермен өзімнің осы бокстағы білгенімді сіздермен бөліссем деймін. Қане жігіттер, бастайық. Жалпы жігіттер, білесіздер, жекпе-жек спортында көбі ауыр соққымен құлап жататындарын бәрі қолмен ғой. Аяқпен теуіп құлату енді аз, бірақ бар. Сол үшін ережесіз жекпе-жектен боксқа келіп көп тренерлермен бірге жаттығады. Білесіздер, бұл жекпе-жек спортында адам үш қашықтықта да істей алу керек. Жақында да, орта қашықтық және алыста, қорғаныста да істей алу керек. Сенің қолыңа бәрі келеді деп, сен мықтысың, сен ұтасың деп. Тек қана еңбек ет, көп мақтанба, көп сөйлеме, ісіңмен дәлелде. Біз бокста көбінесе қарсыласты шаршатуға жұмыс істейміз. Бірінші раундта көбірек ішінен ұрамыз. 12 раунд бар ғой, сол үшін білмейсіз оның қандай болатынын. Кейбіреулер бой ұзындау болса, оны қысып бірден құлатуға, тезірек шаршатуға жұмыс істейсіз. Ал жаңағындай бұғыр денесі мығым болса, бұларды қашып амал бар. Алыстан оны көбірек қолын лақтыртуға жұмыс істейміз. Ал адам көп рет қолын бір-екі рет бұл лақтырған кезде маған тимей кетсе, бұл тез шаршайды. Бұның күші бірден азаяды. Бұндай адамды көбірек өзіңізге жұмыс істетуге тырысу керек те. Көбірек оған лап ұстап, жаңағындай қорғаныста көбірек жүрген жақсы. Осы жобаға қатысып, осы жобада өзімді көрсетіп, ары қарай келешекке тағы үлкен жарыстарда көзге түссем деген мақсатымыз бар. Ең жақсы удар бауырға. Бауырға енді бұл жерден дәл тиетін болса, бірден нокаутқа кетіп отыруы мүмкін. Ол үшін сіз бірінші көбінесе алдың қолмен көбірек жұмыс істеп, бұны басқа көбірек ұру керек те. Алдың қол көбірек лақтырсаңыз, бұл оң қолын сізге қарсы шабуылға өту мүмкін. Сол орайды күту керек сізге. Мен үшін маңызы өте көп десем болады. Себебі на кону 5 миллион и Қазақстан файтер жобасының белбеуі. 5 миллион аз ақша емес ол да. Соны жеңіп алу. Осыны бірден ішке бауырға қарай жіберсеңіз, бұл солақай адамдарға өте керемет соққы болады. Ауыр қолды мен мынаны ішке, мынаны басқа ұру үшін алдымен көбірек ішке ұруым керек те осы қолды. Содан кейін барып басқа көтеру керек.
Өйткені адамның көзі көп ішке тастаған сайын қолды. Ол алданып қалады. Сол кезде басқа ішке істеп тұрсаңыз, ол алданып қалады. Мүмкін аяғыңызды да көрмей қалуы мүмкін, қолыңызды да көрмей қалуы мүмкін. Сол үшін спортта білесіздер, аяқ өте маңызды. Қозғалыс. Мынан тұрған адамды атып оңай ғой қазір. Ал жүрген адамды рингте міне тұр ғой мына жігіт. Ал мен аяқта жүретін боксер болсам, мен аяқта көбірек жүрсем, мынаны алты рет осылай айландырсам, бұны қазір мен тоқтасам, мынаны сәл айланады. Бұл бокстың, кәсіп бокстың тактикасы. Ал сіздер байқасаңыздар, ММА-де де бар да бұл тәсілдер. Сіздер байқамайсыздар. Қарасаңыздар, аяқта көп жүретіндер болады. Мақсатымыз жеңіске жету, сол еңбегімізді істеген осы уақытқа тер төккен еңбегімізді ақтау ғой. ММА жекпе-жек осы соңғы жылдары дамып келе жатыр Қазақстанда. Ақша да бөліп жатыр. Панкратионға, боевой самбо. Қазақтың жігіттері алла берсе шығады осы жақын жылдардың ішінде. Қазақстанды дамытады. И все ғой енді. Біраз-біраз қалды ғой. Нокаутқа жіберетін ударларымыз, жаңа айттым ғой, көп ішке соққы жасау да міне. Көп соққы жасау, ол мына қолды ұрады деп ойламайды. Бұны да ішке ұрып тұрдым мен басында. Ол маған ұрып тұр. Сол кезде бірден қатты қарсылы шабуылға өтсеңіз, ол сіздің мына қолыңызды елі мына қолыңыз көрмей қалады. Көз көре алу керек те, адам сәл өзіңіз сабырлы болып, салқынғанды болсаңыз, көзіңізбен адамның бүкіл ударын көруге болады. Сол осындай жақын жерлерде міне кейбір адамдар міне осылай қол осынан кеп көтеріп кеп ұрады да міне. Бұл деген сөз, сен даладағы адамды көреді де, мына сен былай ұрыш, даладағы адамды қашады одан. Осы жерден де нокаутқа жіберуге болады. Алдыңғы аяғың жүрмей жатыр да, алдыңғы аяқ көбірек жүру керек. Соны алысқа ұрасың. Өзінің атағым шығарғым келеді, мысалы із қалдырғым келеді дейді ғой артымнан. Спорттан жақсы болып кетсем, өзі ақша да келеді ғой бәрібір спортпен бірге. Шынын айтқанда бәрі ақша үшін келіп тұр. Жаңағы бас жүлде 5 миллион теңге. Соны жеңіп ары қарай контракт жалғастырасың. Сен уже любительдерден профессионалдарға өтесің. 5 миллион ішінде келесің ғой, төбелесесің ғой, бәрін кімге ақша керек дейсіз қазір таңда, бәріне ақша керек қой. Қол білек мынандай, көрдіңіз ба? Аяқ мынандай. Бел деген оның барлық күш осы жерден шығады да, сол үшін көрдіңіздер ғой. ММА-де, UFC-де жүрген жігіттер қалай ұрады денесімен. Келеді, нокаутқа түсірген нелерін байқайсыздар ғой, бүкіл аяқ, денені ұра алмасаңыз да удар болмайды. Мына үсті бұрғаннан алдыға барып ұрсаңдар, ол ударың қатты тиеді. Өйткені сен мынандай күшті істетіп алсың. Көптен туысқандар, нелер үміт күтеді, қазір артымнан қарап күнде звондайды, жеңіске жет, қалай, не болып жатыр деп. Соның бәрі кәдімгі ойлайсың, ауыр тиеді да, соның бәрін үмітін ақтау керек деген сияқты ше. Ұрып болдың, ода сен ұратынын ойлау керек. Бәрін біліп тұруың керексің ғой сен. Ұрдың, ұра ма, оны білмейсің ғой қазір. Сол секілді тұруың керексің. Ұрдың міне, көріп тұруың керексің міне, қай жерде тұрсың міне, ол не істейді. Ол мен ұрдым, сен міне, сен ұрасың міне. Одан кейін ұруға да болады. Сен ұрдың, мына қолын тастаршы, ана қолын. Міне, кеттің. Бүкіл мүмкіндіктерді жібермеу керек те бұл жерде. Қолың былай, салмағың алдында тұр. Ойлау керек те, ол да сені ұрады. Ең басты нәрсе бұл жерде ақша емес, бұл жерде осы жарысқа қатысу. Оның өзі бір жетістік, бір байлық. Негізі дүниеге қызығу деген ол дұрыс нәрсе емес те негізі. Тез ұрдың, кету, еле кету да, еле қолды қоюды ойлау керек. Жа, ұрып көріңіз жаңа, бір екі, бір екі үш. Бір екі. Бұл жерде біреу жеңеді, бірақ чемпион шығады. Қалғандары олар жеңілді емес. Бәрі, былайша айтқанда бәріміз осы жерге жеткенімізге оның өзі бір жетістік, жеңіс. Қолды солай ұстаған дұрыс. Өйткені былай ұрған ол шаршайсыңдар. Көп күш кетеді оған. Ол кезде амал бар, энергияны тауысып алмауға жұмыс істеу керек. Кім шаршай, сол жеңіледі бұл жекпе-жек спортында. Шаршадың ба, өзі құрдым деген сол. Сол үшін
бірінші раундтан бастап жаңағы қарсыласының тыныс алуын, аяқ алысын бәрін біліп тұруың керексің. Өзі аяғы істеп жатыр ма, істемей жатыр ма, не болып жатыр деген секілді бәрін біліп тұруың керексің да. Ананың ұстасқан кезде тыныс алыстары қалай, соның бәрін өзі мына жерден біле алады. 5 миллион ол енді ақша қолдың кірі дейді ғой, кетеді кетеді, атақ қалады ғой. Чемпион мира болдым десең ол қалады ғой енді навсегда. Сен кроссфайтердің чемпионы болдым десең ол да атақ қой. Жақсы спортсмен болсаң атақ былай да былай шығады ғой. Жеңіп жатсаң, жеңілмей мықты болсаң ол атақ келетін нәрсе ғой. Өзі адам атақ даңққа жетіп алғаннан кейін көп нәрсені ұмытып кетеді. Менің ойымша адам деген ол өзінің жүріп өткен жолын ұмытпау керек. Алыстан жаңағындай былай ұруға да болады да, алыстан былай тигізуге де болады. Алыстан да ол бір басқа боковой. Мысалы ұзындау жіберуге де болады да, ол басқа. Ал мына жерден ол жақындап келіп ол неден ұру ол басқа. Бұл өйткені тез болады мынаған қарағанда. Жақсы, сен бойың ұзын да, міне амал бар, саған көбірек алдың қолмен жұмыс істеген дұрыс. Сол үшін саған алдың қол өте маңызды деп ойлаймын. Менің арманым бізді қазір мастер класс өткізіп жатқан Қанат Ислам ағаларымыз сияқты деңгейге жетіп өз атымды шығарып өзім мысалы үлкен залымды ашқым келеді. Бірақ ол жақсы екен. Қазір мына жігітте біраз алдың қол түсіп кетеді алдың қолын. Қазір әуесқой спортшы емес, өзімізді кәсіпқой спортшы ретінде сезініп жүрміз десек болады. Қанат Ислам ағамыз біз үшін келіп отқанына үлкен рахметімізді айтамыз. Көп ұруға асықпа да, сен аяғыңнан бұрын қолың шығып нетпей жатыр да, асықпа. Сен жаңағындай ұрдың, қолың былай түсіп келіп жатыр да, бірден үстіңнен тастайды да. Міне сен алдың қолды тастайсың міне. Міне осы удар кетеді саған бірге қарама қарсы. Сол үшін оны тез алдың ғой, әрі тез болу керек, әрі жаңағы жинақы болу керек. Сол есіңде болсын да саған. Иә, осындай жобалардың арқасында бірінші жоба осыдан кейін енді екінші жоба болса жақсы болушы еді. Тағы да танымалы кісілерді спортқа деген енді үлкен плюс қой, бұл үлкен немен үлгі қосып отыр. Асықпа, келтір ма, шынтақ көтеру керек. Сен тастай саласың қолыңды қалай? Толық ұрып бітір дейді. Денеңді ары қарай жібер. Бірінші денеңді ары қарай жібер уклонға. Бірақ мына қол осы жерде тұру керек. Жүз рет, мың рет бір соққыны қайталасаңдар жігіттер, удардың қаттылығы содан шығады. Ана күнде бір екі үш тастай беріп бір екі ұрып кетіп қалған оның болмайды. Бір соққыны көбірек тұрып тастаған ол басқа. Күнде тұрып ол ұраға берген мынау басқа да. Кейін мынаған көшесінде әртүрлі да. Бүгін көрдіңіздер мына Қанат ағаларының бокс өнеріндегі сендердің қолмен ұру тәсілдерін, қандай жүру жағы, аяқпен жүру, қолмен ұру жағықтарын бәрін қателерін түзеп берді, көрді. Өзінің спортшылармен, қарсыласымен қалай жұмыс істеу керек әдістерін бәрін түсіндірді. Сіздерде мен мықты өзінің әдіс тәсілдерін үйретіп жатыр. Өзімге керегін алып осы болады ау дегендерін үйреніп қалады. Көріп түсіндіңіздер, енді жаттығуларды Қанат ағаларын қалай етті, сол дәрежеде жұмыс жасағанға өздерін ары қарай дамытуларың керек. Енді Қанат ағаларыңа рахмет, қазақтың балалары өзіміздің осындай шоуға қатысып отыр деп өзінің өнерімен бөлісіп жатқанына көп рахмет. Өте қуаныштымыз жігіттер, тек қана сәттілік. Адам істегенді адам істейді, көрдіңдер ғой. UFC-ге шығып жатқаны болсын, қайда шығып жатқаны болсын, бәрі екі қолы бар, екі аяғы бар өзіміз секілді адам.
тек қана жүректеріңде мақсат болам. Қазақтың ең тұңғыш, әлемдегі ең мықты жекпе-жектен спортшысы болам, чемпионы болам десеңдер, әлем чемпионы болам десеңдер, бола аласыңдар. Қазақтың мен дейтін, елім дейтін, ерім дейтін ер азаматтар көп болсын. Сәттілік жігіттер. Алғашқы жекпе-жектерге әлі бір аптадай уақыт бар. Қазір Q және F тобындағы 16 үміткерге бір жаңалығым бар. Қазақстан Fighter ұйымдастырушылары біздің жігіттерге арнаған осы сыйы бар екен. Тұра-тұра, Артур. Психологиялық және моральдық тұрғыдан қарағанда салмақ түсірмейтін тарту шығар. Өйткені сен білесің, біздің жігіттерді шаршатуға болмайды. Керісінше, оларды жігерлендіру керек. Мен сенімен толықтай келісем. Бірақ бүгін біздің жігіттердің шаш үлгісін түбегейлі өзгертуге бір топ маман келген екен. Мәссаған, бұл не деген керемет идея. Қазақстан Fighter қатысушылары теледидар арқылы халықтың алдында тек қара күш иесі ретінде ғана емес, сонымен қатар ақылды әрі сымбатты болуы тиіс. Қазақстан Fighter тележобасының негізгі кезеңіне өткен 16 жауынгерге ұйымдастырушылардың даярлаған тосын сыйы бар. Спортшыларымыз әзірге қайда бет алып бара жатқандары туралы бейхабар. Бұл жігіттер үшін жақсы естелік болып қалмақ. Жігіттің көркі мінезі мен ісі екенін олар жақсы түсінеді. Қандай шаш үлгісін айт, қалай аламыз? Маған анау болды, төбелескенде соперниктерім, қарсыластарым қорқатын, бірақ қыздарға әдемі ұнайтын үлгісі болады. Сол, жасаймыз. Білікті стилист шаштараздар біздің 16 серіні одан сайын сымбатты ете түсу үшін барын салып бақты. Нәтижесі жаман болмаған секілді. Менің ойымша, нағыз қазақтың жігіттері батыл, ақылды, сымбатты болу керек. Біз бүгін бұған көмектестік. Қазақстан Fighter қатысушыларына сәттілік тілеймін. Жобамыздың үміткерлерге ұсынатын тартуларының саны мұнымен шектеліп қана қоймайды. Манат Жаханбаев, Елжан Әлиасқар, Асылжан Таскет, Ербол Қожанов, Ғабидолла Мырзашев, Аслан Базарбаев, Улан Тамғабаев, Иван Добрынин, Еламан Шертаев, Медет Бағдат, Ерболат Амантаев, Әлмәлік Байдулла, Абзал Азиз, Аян Теміртасов, Жәнібек Қанатбаев, және Тілек Аимов. Жобасында көз бояушылыққа жол жоқ. Бәрі шынайы, ерекшелігі де осында. Жігіттерге сәттілік тілегім келеді. Әр үміткер Қазақстанның түкпірінен келді.
ауылда ағайын туыс, атана дос жаран барлығы тілеулес болып қалды. Енді күллі Қазақстан жұрты осы бағдарламадан өзінің батырын тауып, оларға жанкүйер боларына мен сенімдімін. Қазақстан Файтер жобасының келесі шығарылымында жүздескенше, күн жақсы! Берілме де берілме, алға ғана үміттен. Берілме де берілме, алға ғана үміттен. Берілмесін еш қашан, жегінбе тек жегінбе. Бейік қойсаң мақсатты, әкеледі жеңіске. Берілме де берілме, алға ғана үміттен. Берілме де берілме, алға ғана үміттен. Берілмесін еш қашан, жегінбе тек жегінбе. Бейік қойсаң мақсатты, әкеледі жеңіске.